даусы конкурсында бірінші орынды алған жерлестеріміз. Мектеп ұжымымен туысқандары балақайларды думанда та күтіп алды. Өз өнерлерімен бүкіл Қазақстанды тәнті еткен жеткіншектер 13 трюосының мүшелері. Бұл үштікті белгілі әнші Маржан Арапбаеваның өзі 2016 жылдың мамыр айында құрған болатын. Міне содан бері жеткіншектер конкурста өнер көрсетіп, шешуші сәтте бірінші орыннан көрінді. Конкурс өте жақсы өтті, мұқты. Балдардың бәрі өлеңді мұқты айтады. Әргімнің өзінің ерекшеліктері бар балдарда. Негізі, мен осы бірінші орын алатыныма басында мен сезгеймін, себебі біз мұқтымыз. Шымкент қаласының тұрғындары, достар, бізге дауыс бергендеріңіз үшін өте рахмет, алғысымыз шексіз. Республикалық конкурста 7 және 13 жас аралығындағы жас вокалистер өнер көрсетті. Олар Мажан Арапбаева, Алия Қапов, Медеу Арымбаев, Хайкын, Диана Шарапова және Толқын Забирова секілді танымал әншілерден дәріс алды. Ал концерттің өзі екі кезеңнен тұрады. Біріншісінде балалар қазақстандық композиторлердің жазған авторлық әндерін шырқаса, екіншісінде жұлдызды тәлімгерлермен бірге сахнаға шықты. Байқау жеңімпазы SMS пен дауыс беру арқылы анықталды. Бұл жерде SMS қолдау болғандықтан шымкенттіктерге қатты сендік. Өйткені біздің Шымкент халқы жалпы, оңтүстік халқы ауыз біршілігі, бірлігі мол халық жалпы. Мен өзім оңтүстік тұрғындарына сендім. Балалардың бұл бірінші жеңіс емес. Әр баланың өзінің халықаралық, республикалық байқаулардан өздерінің жеңістері бар. Осылайша шымкенттік балақайлар Алтайға созылған конкурста өздерінің өнерлерін бүкіл Қазақстанға тәнті етіп, жеңістің төрінен көріне білді. Енді өнерпаздар шығармашылық жолдағы ұстанымдарын одан әрі жалғастырып, өзге де байқауларда таланттарын шыңдай түспек.